жерінде ежелгі дәуірден бастап сақ ғұн үйсін қаңлы сияқты мемлекеттер орта ғасырларда түрік батыс түрік түркеш қарлық құймақ қыпшақ тағы да басқа моңғол шапқыншылығынан кейінгі кезеңдерде ақ орда моғолстан ноғай орда сияқты мемлекеттер болды ал қазақ хандығының құрылуы жаңа мемлекеттік жүйенің басталуы болды қазақ халқы қалыптасуға бет бұрған кезеңде халықтың тұрақты өмірі мен тіршілігі атамекеннің тұтастығын дамуға деген талпынысын қамтамасыз ете алатын жалғыз фактор мемлекет тұтастығы болу еді. Мұндай қоғамдық сұранысты дер кезінде түсінген Кереме Жәнібек болды. Қазақ хандығы шаруашылықтың дамуы, өндіруші күштердің өсуі, феодалдық қатынастардың қалыптасуы нәтижесінде ерте заманнан бері ұлан байтақ Орта Азия мекендеген көшпенді тайпалардың бірыңғай этникалық топ құраған қазақ халқының бірігуі арқылы 15-ші ғасырдың орта шенінде құрылды. 1457 жылы Әбілқайыр хан өз темір тайшы бастаған ойраттарды Түркістан өңіріне жеңіліп қалды. Масқара ауыр шарт жасасып, ойраттар шу арқылы өз жерлеріне кетті, ал Әбілқайыр хан өз ұлысындағы қатал тәртіп шараларды орнатуға кіріседі. Бұл халықтың оған деген өшпенділігін күшейтті. Оған қарсы күресті Жәнібек пен Керей басқарды. Қазақ хандығының құрылуына 1457 жылдан кейін Керей мен Жәнібек сұлтандардың Әбілқайыр хан үстемдігіне қарсы күрескен қазақ тайпаларын бастап шығыс дешті қыпшақтан батыс жетісу жеріндегі шу мен талас өңіріне қоныс аударуы мұрындық болды. Ол кезде жетісуды билеген моғолстан ханы Есенбұға 1434-1462 жылдар қоныс аударған қазақтарды Әбілқайырға қарсы пайдалану үшін оларды құшақ жая қарсы алып қоныс берді. Осы оқиға жөнінде тарихшы Мұхаммед Хайдар Дулати «Тарихи Рашиди» атты еңбегінде былай дейді. Ол кезде дешті қыпшақты Әбілқайыр хан биледі. Ол жошы әулеттен шыққан сұлтандарға күн көрсетпеді. Нәтижесінде Жәнібек хан мен Керей моғолстанға көшіп барды. Есенбұға хан оларға құшақ жая қарсы алып, моғолстанның батыс шегіндегі шу және қозыбас аймақтарын берді. Олар барып орналасқан соң Әбілқайыр хан дүние салды да өзбек ұлысының шаңырағы шайқалды. Ірі шиеленістер басталды. Оның үлкен бөлігі Керей хан мен Жәнібек ханға көшіп кетті. Сөйтіп олардың маңына жиналғандардың саны 200 мыңға жетті. Оларды өзбектер, қазақтар деп атады. Қазақ сұлтандары 870 жылдары 1465-1466 жылдары билік жүргізе бастады. Алғашқыда қазақ хандығының территориясы Жетісу жерінің батысы, Шу өзені мен Талас өзенінің алап еді. Желден осы алапты мекендеген тайпалар дешті қыпшақтан қоныс аударған қазақ тайпаларымен етене араласып кетті. Әбілқайыр хандығындағы аласапыран соғыс салдарының күйзелген қазақ тайпалары бұл араға келіп ес жинап, етек жауып тұрмыстары түсе бастады. Олардың қоныс аударуына Шыңғыс әулетінен шыққан Керей хан және Жәнібек ханның жаңа қалыптасып келе жатқан қазақ халқының дербес мемлекетін құру, оның тәуелсіз саяси және де экономикалық дамуын қамтамасыз ету жолында қызметтер ықпал етті. Жетісу рулары мен тайпалары және де мемлекет бірлестігінің орталығына айналды. Олардың саны 200 мың адамға жетті. Және қазақ хандығының тұңғыш шаңырағын көтерген Барақ ханның ұлы, ал Керей оның ағасы Болат ханның баласы еді. Қазақтың алғашқы ханы болып Керей жайланды 1458-1473 жылдары. Одан кейін қазақ ханы болып Жәнібек сайланды 1473-1480 жылдары. Алайда жаңадан құрылған қазақ хандығының экономикалық негізі әлсіреді. Және де бірсыпыра қазақ тайпалары Әбілқайыр хандығының Моғолстанның Ноғай ордасының және де Батыс Сібір хандығының қол астына төрт хандыққа бөлшектеніп отыратын болатын. Жаңа құрылған қазақ хандығы құрамына, яғни Батыс Жетісу өңірінде 10 шақты жыл айналасында 200 мыңдай адам құралған көшпелі тайпалардың жиналуы кең өріс пен қонысты керек етті. Сонымен қатар көшпелі ел үшін отырықшы егінші көркейген аудандармен әсіресе қолөнер мен саудасы дамыған экономикалық орталық Сырдария жағалауындағы қалалармен сауда саттық жасау маңызды мәселеге айналды. Бұл қарым-қатынастың оңалуына тек көшпелі ел ғана емес, отырықшы аймақтарда халық та мүдделі болды. Осы жағдайларға байланысты қазақ хандығының алдында үлкен тарихи міндеттер тұрды. Бірінші, мал жайымдарын пайдаланудың дешті қыпшақ таласында бұрыннан қалыптасқан дәстүрлі тәртіп қалпына келтіру. Екінші, шығыс пен батыс сауда керуен жолдан өтетін Сырдария жағасына сығанақ, созақ, отырар, Ясы, тағы да басқа қалаларды қазақ хандығына қарату болды.
себебі Сырдария бойындағы қалаларды экономикалық және де әскери тірекке айналдыру Дешті Қыпшақ даласын билеудің басты шарты болып келген. Қазақ тайпаларының басын қосып, қазақтың этникалық территориясын біріктіру. 15-ші ғасырдың 70-ші жылдарында қазақтар Сырдария бойы және оған жағалас Қаратау өңірінің бірсыпыра территориясын басып алды. Сөйтіп қазақ ханның территориясын әлдеқайда кеңейді. Оған жан-жақтан қазақ тайпалары келіп қосылып жатты. Сырдария жағасында қалалар үшін Әбілқайырдың немересі Мұхамед-Шайбани ханмен күрес 30 жылдан астам уақытқа созылды. 1470 жылы қыста қазақ ханы Керей қол бастап Түркістанға шабуылды. Сауран түбінде қазақтардан соққы жеген Мұхамед-Шайбани Бұқараға қашты. Сөйтіп Сырдария жағасына Созақ және Сауран қалалары қазақ ханының құрамына кірді. Оңтүстік Қазақстан қалалары үшін Шайбани әулетімен арадағы соғыстар және ханнан кейінгі қазақ хандығының Билеген бұрындық хан 1480-1511 жылдарын тұсында да тоқтамады. Батыс жетісуда електеріне, оңтүстіктегі өздеріне қараған қалалары Созақ, Сығанақ, Сауран сүйене отырып, алғашқы қазақ хандары Дешті Қыпшақтағы өкімет билігін дәмеленуші барлық хандарды жеңіп, өз електерін ұлғайтты. Қазақ хандығы Еділден Жайыққа дейінгі территорияны, Сырдария мен Амудария өзенінің аралығын, Харасан жерін қамтыды. Қазақ ханының мемлекеттік құрылымы да демократиясына негізделген монархия болды. Мемлекет басшысы хандар саяси билік жүргізді. Олар төре тұқымынан шыққан сұлтандар арасындағы таңдау негізіне сайланып отырды. Қазақ ханының аймақтық әкімшілік бөлінісі Қасым хан кезіндегі Қазақ хандығы уәлаяттарға бөлінді. Велаят ауданы астанасы алғашқы ханы. Түркістан, оңтүстік Қазақстан, Сығанақ астанасы алғашқы ханы Өзбек сұлтан. Ұлытау ауданы орталық солтүстік және шығыс Қазақстан астанасы Орда-Базар алғашқаны Айтбек Сұлтан. Жетісу ауданы Жетісу Алмалық астанасы. Сарайшық Батыс Қазақстан астанасы Сарайшық алғашқаны Жәдік Сұлтан. Тәуке хан кезінде Қазақ хандығы жүздерге бөлінді. Ұлы жүз ауданы оңтүстік Қазақстан астанасы Ташкент алғашқаны Қарт Әбілқайыр хан. Орта жүз ауданы орталық солтүстік Және шығыс Қазақстан астанасы Түркістан алғашқы ханы Қайыпқан. Кіші жүз ауданы Батыс Қазақстан астанасы Қазалы алғашқы ханы Әбілқайыр хан. Қазақ елінің біз ұсынар жалауының сипаттамасы мынандай болмақ. Ені мен ұзындығының ара қатынасы 1:2 тік бұрышты көк мата. Жалаудың көктігі аспан түсімен аттасуы шарт. Жалаудың ортасынан қазақтың тұйық оюы бастырылған. Жалаудың сол жақ жоғарғысында еннің төрттен біріндей қашықтықта тігілген орналасқан бес бұрышты үш жұлдызшы бар.